осы ұстаздарға бір үміт артамын. Ол ұстаздар келгеннен кейін бүгінгі қатесі бар оқулықпен сабақ өткізбейтіндігі айдан анық. Бүгінгі 40 минуттың мазмұнын басқаша беретіні айдан анық. Және олар педагогикалық жұмысты шығармашылыққа арнайтындығына мен сенім білдіремін. Бұл үлкен осы реформа болды. Одан кейін PISA халықаралық тесті бойынша бізде 4-5 өңір төмен оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық, ғылыми жаратылыстану сауаттылығынан төмен шектік балдарын көрсетіп отырды. Соған байланысты былтырғы жылы бұл енді оқу ағарту министрлігінің жеке өзінің позициясы осы жерлерге кәдімгі іріктеумен жақсы мұғалімдер десантын жолдауға қатысты жоба бастады. Бұл жобаны енді жаңағыдай эксперименттік түрде жүзеге асырылғандықтан оның нәтижесі қалай болатындығы әлде де қарастыру керек. Бірақ дегенмен соңғы 2-3 жылда